Hürmetli vatandaşlar. Hürmetli forum katılımcıları. Germanya'nın Winken kalasından sizlerge duayı selam yoldayımız. Assalamu alaikum Kazakeli. Barşanızga Avustralya, Sidney kalasından canlı selam. Sizlerge Resi, Kıyır Şıgısı, Kamçatka aymağından selam verdik. Özbekistan'da Kazak mekteplerinde bilim alacakkan okumuşlardan adından selam yoldayımız. Оңтүстік Кореяда Тегу қаласы. Ресми директорға сүйенсек, шетелдерде 4 миллионға жуық қандасымыз бар. Олардың дені Қытай, Ресей, Өзбекстан және Моңғолия мемлекеттерінде тұрады. Биылғы отандастар форумына әлемнің 40 елінен 200-ге жуық қандасымыз арнайы шақыртумен келді. Сағынса қауышқан ағайынға біз де сәлем бере келдік. Бостон кітапханасының жанынан сізге дұғай сәлемін жолдаймын. Шетелдегі қандастарымызбен тығыз қарым-қатынас орнатып, рухани байланысты нығайтуға бағытталған шара 2 күнге жалғасты. Форумның алғашқы күні қандастарға 9 құмалақ, асық ату, қызғу, аударыспақ, садақ ату, көкпар, құсбегілік сынды спорттық және мәдени бағдарлама ұсынылды. Керемет өтуде. Өзіміздің ұлттық жаңа ойындарымызды, ата-бабамыздың дәстүрін тамашалап отырғаным өте қуаныштым. Біздің жақта бұндай ойын жоқ, бұндай қарсы алу соңынан еліміздің ұлтымыздың ойынын көруге, салт дәстүрін естуге сол өзі қолмен қалай айтуға, ұстап көруге болады. Өте қуаныштым. Көп-көп рахмет бар қазақтар бар жерден келген қазақтарға өте қуаныштым. Көп рахмет. Отандастар форумы тәуелсіз Қазақстан тарихында халықаралық деңгейде ұйымдастырылып отырған алғашқы ауқымды шара. Форумға қатысқан делегаттардың қатарында қазақ мәдени ұйымдарының басшылары мен белсенділері, саясат, мәдениет, ғылым және білім, медиа мен бизнес саласының өкілдері бар. Қазақ елі журналымыз 2016 жылынан бастап шығады, осы 23 саны жарық көрді. Мен Абак Керейдің ішінде Керей Жадикпін. Түркияде туып өстім, қазақ қаным мықты, сол үшін осы журналды шығарып, қарым қатынастықта көмек көрсетуге не қалайын деп ойлап отырған қарапайым қазақ баласымын. Форум барысында біз Қытайдағы және Қазақстандағы жастар арасында танымал әнші Айдарханды жолықтырдық. Рай, қайырлы күн. Сіз енді бұған дейін де түрлі шараларда ата жұртқа ат басын тіреп келіп кетіп жүрсіз. Мұндай ресми шараға алғаш қатысуыңыз ба? Енді мұндай ресми шараларға алғашқы қатынасуым десе де болады. Жалпы бүгінгі шарадан не түйдіңіз, не білдіңіз, не көрдіңіз? Жалпы отандастар форумы деген шетелдегі қазақ ұлтына, қазақ мәдениетіне, қазақтың әрбір саласына, әлемнің жер-жерінде шашылып жүрген қазақтардың басын бір қосу. Мен ойлаймын, бұл өте мәнді, өте әдемі бір қимыл. Семинар форум форматында өткен жиында қандастарға креативті индустрия, мәдениет, кәсіпкерлік салаларындағы тың трендтер және еліміздің инновациялық ахуалы мен соны бастамалар таныстырылды. Бұл сессиялардың мақсаты тек қана шетелдегі қазақ қандастарымызды толғандырып жүрген мәселелерді, күрделі мәселелерді талқылау ғана емес, олардың шешім жолдарын және қазіргі қолда бар жобалармен бөлісу, тәжірибе алмасу. Осы сессия шеңберінде біз отандық осы салада жұмыс істеп жүрген құрылымдар, тұлғалар мен шетелдегі қандастарымыздың арасында байланыс, ынтымақтастық орнатамыз деген мақсатты ұстап отырмыз. Іргелі елдік мәселелерді бірлесе талқылау мен тәжірибе алмасуды мақсат еткен халықаралық жиында алдағы уақытта әр 3 жыл сайын өткізу жоспарланып отыр.